армысыздар. Эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы төменгі лига зияткерлік сайысы. Жастардың және еліміздің басты капиталы сапалы білім деп елбасымыз айтқандай, бүгінгі күннің бірегей қажетті оқу білім екен белгілі. Талаптың мініп тұлпарын тас қияға өрлеген сайыпқырандар сайыста жеңіске жету үшін аянбайды. 6 ойыншы, 3 айналым, 1 жеңімпаз. Кім жеңіске жетер екен? Жеңімпазды анықтаймыз. Олай болса, ойынымызды бастаймыз. Әсел Абдуалиева, Алматы қаласы. Мен нөмір 81-ші мектеп гимназиясында оқимын. Осы 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысына келгеніме және қатысқаныма өте қатты қуаныштымын. Менің өмірлік ұстанымым бәсекелі елімнің дарынды тұлғасы болу. Қатысушыларға сәттілік, ал өзіме жеңіс тілеймін. Керемет. Келесі қатысушымыз Алматы қаласының білімді ойыншысы Нұрсұлтан Төлегенов. Ассалауму алейкум, қазақ елім, көшбасшыға қатысуға мен де келдім. Білімді шыңдауға мен дайымын, Нұрсұлтанмын, немересі Төлегеннің. Еліме көп қой менің берерім, талай-талай шындардан көрінермін. Бисмилла деп бастайын, алған екей, қошеметте отырыңдар көрерменім. Мені, Нұрсұлтан айтты, қошеметтейміз. Алғыр Нияз Боржаев, Алматы қаласы. Мен номер 175-ші жаңа ғасыр мектебінің оқушысымын. Ешқашанда бастаған ісіңнен тайынба деген әйгілі боксшым Мұхаммед Алидің сөздерінен жігер аламын. Мен әртүрлі математикалық ойындар мен интеллектуалды ойындардың жеңімпазымын. Және осы ойын менің жеңісімнің жалғасы болады деп есептеймін. Шығыс Қазақстан облысының намысын қорғайтын Алима Құлмұхамбетова. Мен Семей қаласы нөмір 39-шы мектебінің үздік оқушысымын. Мен болашақтағы арманым білікті де білімді дәрігер болуым. Өйткені мен адамдарға көмектескенді өте жақсы көремін. Менің ұстанымым Абайдың мақалын «Еңбек етсен егінбей, тояды қарның тіленбей». Тамаша, жарайсың, Алима, рахмет саған. Темірлан Слушашев, Қарағанды облысы. Армысыздар, алаш елі ардақтылар, елімнің еркіндігін ардақтылар, арқаның бір ұлымын Темірлан деген, мәртебесін елімнің асқақтатар, тұғырлы 21 жылдың төскейінде, жарқырап мен шаттанып өспейін бе? Оңнан нұры тамған осы күні білімнің шам шырағын төкпейін бе? Ай, бәрекелді! Үздік алтылықты қорытындылайтын Алматы қаласының дарынды ойыншысы Гауһар Қарбаева. Даналар жайлы тұлаңыз сынығындай асылдың. Көш басшысы боламыз 21-ші ғасырдың. Ақыл теңіз болғанда білім жауқар, 92-ші мектептенмін. Атым Гауһар. Керемет. Қымбатты білім сүйер қауым, 21-ші ғасыр көш басшысы төменгі лига зияткерлік сайысында бір маусым бойы ойынға қатысып, бірінші және екінші орынға ие болған сайыскерлердің арасында. Ұпай сандары бойынша үздік ойыншылардың рейтингісін жасап отырамыз. Маусым соңында үздік боп танылған 6 ойыншы маусымды ойынға жолдама алады. Ойын соңында бүгінгі ойын нәтижелерімен қоса осыған дейінгі ойыншылардың рейтингісін тамашалауды ұмытпаңыздар. Құрметті ойыншылар, қадірлі көрермендер, 21-ші ғасыр көшбасшысы төменгі лига зияткерлік сайысының маусымдық кезең жеңімпазына хабар арнасының 100 000 теңге көлеміндегі ақшалай сыйы ұсынылады. Баршаңызға сәттілік тілейміз. Ойыншылармен таныстық. Енді алғашқы айналымның ойын шартына көшейік. Қазір сіздерге тест түрінде ортақ 12 сұрақ оқимыз. Әр сұраққа жауап ретінде 3 нұсқа берілген. Сіздер берілген нұсқалардың ішінен дұрыс жауапты тауып белгілейсіздер. Әр дұрыс жауап 1 пайммен бағаланады. Ойлануға 5 секунд қана уақыт беріледі. Берген жауаптарыңыздың дұрыс бұрыстығын алдарыңыздағы компьютер түймесін басқаннан кейін жанатын көк және қызыл түстер арқылы біліп отырамыз. Жауап дұрыс болған жағдайда көк түс, дұрыс болмаса қызыл түс жанады. 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысы толығымен компьютердің және арнайы сарапшылардың бақылауында. Алғашқы айналым бәйге. Қазақтың соңғы ханы. Кенесары Қасымұлы, Сырым Датұлы, Махамбет Өтемісұлы. Әрине Кенесары Қасымұлы. Қазақстанның ең ірі су қоймасы. Шардара, Қапшағай, Бұқтырма. Шардара, Қапшағай, Бұқтырма. Дұрыс жауабымыз Бұқтырма. Келесі. Қазақстандағы халық ең тығыз орналасқан облыс. Солтүстік Қазақстан, оңтүстік Қазақстан, Ақмола облысы. Қай облыс екен? Оңтүстік Қазақстан облысы. Мұнай өңдеу зауыты қай қалада? Семейде, Өскеменде,
Павлодарда. Семей, Өскемен, Павлодар. Дұрышауымыз, Павлодар. Уақыты үнемдей білейік, тезірек басайық бірнені. Келесі, қызық сұрақ. 1929 жылы Қазақстан астанасы қай қалаға көшірілді? Қызылордаға, Алматыға, Орынбурға. Жауабы Алматыға көшірілді. Грекше доп дегенді білдіретін геометриялық фигура. Шеңбер, дөңгелек, сфера. Шеңбер, дөңгелек, сфера. Жауабымыз сфера. Бір қызығы біздің ойыншыларымыз ешқайсысы таба алмады жауапты дұрыс. Мониторингтік сараптама. Қарайық. Әлима Құлмұхамбетова да 4 ұпай. Гауһар Қарбаева да 3 ұпай. Нұрсұлтан Төлегенов те 3 ұпай. Темірлан Сұлшашев та 3. Әсел Әбдуәлиева 2 ұпай жинаған. Алғыр Нияз Боржаев та 1 ұпай. Біз одан әрі жалғастырамыз. Бәйгеден алынған келесі алты сұрағы. Қайсысы дәнді дақылға жатады? Арпа, қауын, рапс. Қане, қалай ойлайсыздар? Дұрыс жауабы арпа дәнді дақылға жатады. Метрополитені бар қала. Алматы, Астана, Қарағанды. Бірден табады деген ойдамын. Алматы, Астана, Қарағанды. Дұрыс жауап әрине Алматы. Бірақ соның өзінде ойыншыларымыз қателесті. Салмағы 16 килограммға тең ауырлық өлшемі. Батпан, кез, пұт. Пұт. Темір қазық қай бағытты көрсетеді? Солтүстік, батыс, шығыс. Солтүстік, батыс, шығыс. Дұрыс жауап. Солтүстік. Жасанды жер серігі алғаш қай елде ұшырылды? АқШ-та, КСРО-да, Францияда. КСРО-да ұшырылды. Алюминий алынатын шикізат. Хромит, боксит, никель. Алюминий алынатын шикізат. Хромит, боксит, никель. Дұрыс жауабымыз? Боксит. Сонымен мониторинг. Көрейік, қанекен 12 сұрақтың нәтижесі. Ойыншыларды қандай орынға жайғастырды екен. Әлима Құлмұхамбетова да 8 ұпай. Темірлан Сұлушашев та 7 ұпай. Гауһар Қарбаева да 6 ұпай. Әсел Әбдуәлиева де 6 ұпай. Алғыр Нияз Боржаев та 6 ұпай. Нұрсұлтан Төлегенов те 4 ұпай. Қымбатты сайыскерлер, тартысты ойынымызды одан әрі жалғастырамыз. Екінші айналымның ойын шарты бойынша алғашқы айналымда жинаған ұпайларыңыз толығымен сақталады. Қазір сіздерге 5 сұрақтан әзірленген 6 ұяшық ұсынылады. Ұяшық сұрақтары алғашқы айналымда жинаған ұпай санына байланысты. Ойыншылардың орналасу тәртібі бойынша оқылады. Әр дұрыс жауап 1 ұпаймен бағаланады. Егер ойыншы өзіне тиесілі ұяшық сұрағына жауап бере алмаған жағдайда жүргізушінің қарсыластар деген сөзінен кейін түймені басқан алғашқы екі ойыншы ғана жауап бере алады. Естеріңізге сала кетейін, бұл мүмкіндікті пайдаланып дұрыс жауап берген сайыскерге 1 ұпай қосылады, ал керісінше қателескен жағдайда 1 ұпай алынады. Сонымен қатар 6 ұяшықтың екеуінде тосын сый жасырылған. Бірінші тосын сый ұяшық түскен сайыскер сұрақтың кемінде үшеуіне дұрыс жауап берсе, қосымша 2 ұпай қосылады. Ал екінші тосын сыйда бағдарламамыздың арнайы сыйлығы беріледі. Әр сұраққа ойлануға 7 секундтарыңыз бар. Мониторингтік сараптама шығарылғаннан кейін өкінішке орай ұпай саны төмен 3 сайыскер ойынды осы жерден тоқтатады. Сайысты алғаш қайналымда ең көп ұпай жинаған сайыскер бастайды. Келесі кезең жорға. Жорғаны бастап келе жатқан бізде Алима. Алима, қалайсың? Жақсы. Сенің мақтан тұтарлық қандай қасиеттерің бар? Мен адамдармен тез тіл табысамын. Және өте мейірімді адамдар қатарына жатамын. Қай пәнді ұнатамыз? Математика және әдебиет. Аха, ал керісінше ұнатпайтын пәндер бар ма? Бар. Қандай? Ағылшын тілі. Неліктен? Оңайға берілмейді, иә? Иә. Сәттілік тілейміз, good luck. Сонымен Алима, бірінші ұяшық сен үшін ашылады.
бұл дабыл тосынсы яшығының белгісі. Олай болса, мына кітап саған бұйырып тұрған сияқты жануарлар, құстар, жәндіктер, балаларға арналған танымдық энциклопедия, бұл сенікі. Саған сыйға тартамыз. Рухани достың тағы бір саңға артуымен құттықтаймын. Рахмет. Сіз, біз, сендер сөздері қандай есімдіктер? Жүктеу. Жүктеу есімдіктері. Екінші сұрақ. Сфераны диаметрі бойымен қиғанда қандай фигура шығады? Сфераны диаметрі бойымен қиғанда қандай фигура шығады? Жауап жоқ. Қалай? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Қарсыластар? Қарсыластарда да жауап жоқ секілді. Дұрыс жауабымыз шеңбер. Үшінші сұрақ. Қысқа уақытта құйып өтетін жаңбыр. Өткінші. Дұрыс. Футболдағы екі команданың ойыншы саны. Санамадың, е? Жиырма бір. Жиырма бір. Қателестің, қарсыластар. Нұрсултан. 11. 11. Өкінішке орай дұрыс емес, дұрыс жауабымыз 22. Біз екі жақ команданың жалпы санын сұраған болатынбыз. Соңғы сұрақ. Ұлықбек растханасы қай қалада? Әлима, уақытыңыз шықты, жауап бар ма? Өзбекстан. Дұрыс емес, қарсыластар. Алғыр Нияз. Ташкент. Дұрыс жауабы Самарқанд. Әлима, екі сұрағымызға дұрыс жауап берді. Алғыр Нияз, Нұрсултан, сендерден бір-бір ұпайдан алынады. Біз жалғастырамыз, келесі қатысушымыз Темірлан. Темірлан, көңіл күй қалай? Жақсы. Жазғы демалыс қалай өтіп жатыр? Өте жақсы, керемет өтіп жатыр. Темірлан, енді тренинг барысында өзім көрдім, білдім, өзіңнің бір әзіл қойлығыңмен, және бір шапшаңдығыңмен, белсенділігіңмен ерекше естесің. Жалпы басына көптеген қызықты оқиға өтеді деп айтып қалдым бір сөзіңде. Солай ғой. Тұрғы оқиғаңды бізге айтып берсең. Бір рет біз әкемнің көлігіне саймандар іздеп жүргенде, базар жаққа барғанда заттарды көріп жүріп, ән жерде қарап жүргенде адасып қалдым. Содан кейін қатты айқайлап жүргенде әкем артынан келіп алып кетті. Алып кетті ма? Бұдан кейін адасып та жақсы ма? Болашақта кім болғың келеді? Болашақта кейде туризм жағын дамытқым келеді, кейде нефтяник болғым келеді. Мұнайшы болғың келе ма кейде? Мұнайшы. Қазақстанда қандай аймақтар туризмге жарайды, қалай ойлайсың? Алматы, Көкшетау, екінші Швеция дейді. Содан кейін Алматы мен Астана. Сол жақта үлкен бизнес орталықтарын ашқың келеді ғой. Арманыңа жет, олай болса екінші яшқын сұрақтарын оқиын. Дайынсың ғой? Бастаймыз онда. Қалай, қанша сөздері, қандай есімдіктер? Сұраулы есімдіктер. Сұрау есімдіктері дұрыс. Келесі сұрақ. Сандық көрсеткіштердің сызба түрінде көрнекі кескінделуі. Ойла, уақыт өтті. Әне, жауап бар ма? Қарсыластар. Үнсіздік. Диаграммалар. Әттен деп қалдың ба, Темірлан, бірақ ендігі жол мүмкіндігің бар, әне, жинақтал. Саған жанкер боламыз. Ең ұзақ жасайтын сүтқоректі. Түйе. Түйе деп ойлайсың ба, дұрыс емес. Қарсыластар. Өте оңай. Алғыр Нияз. Таспаққа. Таспаққа да емес. Бір ұпай шегерледі. Ең ұзақ жасайтын сүтқоректі бұл адам екен. Күлкілі, бір сергіп қалғы, бірақ салмақ сұрақ осындай. Келесі. Баян сұлу кәмпиттері қай қалада шығарылады? Кәмпит жегенде жақсымыз, бірақ қайдан шығатын білеміз бе? Кәне, Темірлан. Алматы ма? Алматы емес, қарсыластар. Әсел. Қостанай. Дұрыс айтасың, Қостанайда. Грек тілінен аударғанда табақ дегенде білдіретін географиялық атау. Авал. Қарсыластар. Табақ, географиялық атау. Дұрыс жауабы. Карта.
картаны айтқан екен керектер осылай. Темірлан, екінші жақсын сұрақтарын оқыдым. Соның тек біреуіне ғана дұрыс жауап бердің, бір ұпай алдың, бірақ жоқтан жақсы. Көңілге түсірме. Сондай-ақ Асилде де бір ұпай еншіледі. Өкінішке қарай Алғырниязда бір ұпай шегерледі. Біз жалғастырамыз. Гауһар, егер де сен біздің ойынымызды жеңіп, 100 000 теңгені алсаң, қайда жұмсар едің, не істер едің? Оны ең алдымен өзімнің ата-анаммен бөлісетін едім. Бөлісетін едің? Қаншада қаншасында? Амаман, папа, мұқ тенгеден? Елуде елу қылдырып бөліп. Елу пайызын қайда жұмсар еді? Өзімнің бөлігімді жетімдер үйіне берер едім. Қандай керемет. Шапалақ тапқа, қол шапалақ. Гауһар, нені армандайсың? Мен, яғни, болашақта дәрігер болсам деймін. Себебі адамдардың өмірін ұзарту ол әрбір дәрігердің парыз деп айтса болады. Себебі адамдардың саны көбірек болған сайын, өз еліңді көркейте аласың. Қандай тамаша. Гауһар, рахмет. Сол жолда саған сәттілік тілей отырып, олай болса үшінші яшықты ашайық. Ешкім, ештеңе сөздері қандай есімдіктер? Есімше. Қарсыластар? Нұрсұлтан? Белгісіздік. Дұрыс емес. Темірлан? Болымсыз. Болымсыздық есімдіктер. Дұрыс. Жазықтық нүктелерінің қозғалмайтын түзуге қатысты симметриясы? Осьтік симметрия. Осьтік симметрия. Әрине дұрыс. Бәрекелді. Өзеннің теңізге, көлге құятын тұсы? Арна. Дұрыс емес, қарсыластар. Нұрсұлтан. Саға. Саға. 2014 жылы қысқы олимпиада ойындары қай қалада өтеді? Сочи. Сочиде. Дұрыс. Дұрыс. Күннің галактиканың орталық нүктесінен айналу мерзімі? Жауап жоқ. Жауап жоқ, қарсыластар. Темірлан. 200 жыл. Алима. Жыл. Жыл емес, дұрыс жауабымыз галактикалық жыл деп аталады. Нақтылы галактикалық жыл. Галактикалық жыл. Гауһар, бес сұрақ оқылды. Бес сұрақтың екеуіне дұрыс жауап қайтардың. Алима өкінішке орай бір ұпайынан айырылды. Нұрсұлтан мен Темірлан бір ұпайын қосып алып, қайтадан берді. Жалғастырамыз. Келесі қатысушымыз Әсел. Әсел, қазақ халқы айтады, армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді. Армандаймыз ба? Иә. Yeah. Арманыңмен бөліссең, қандай арманың бар? Менің әзірше арманым жоқ, бірақ мен қазіргі кезде сабағымды жақсы оқысам, менің ойымша үлкен болғанда кез келген мамандықты алып шығамын. Бірақ мамандықты әлі таңдап үлгермедің? Жоқ, таңдаған жоқ. Жақсы. Қандай жетістіктерің бар осыған дейін? Мен Мағжан Жұмабай оқуларынан аудандықтан бірінші орын алғанмын, ал қалалықтан үшінші орын. Яғни көркем сөз оқу шеберлігің өзге оқушылармен салыстырғанда ерек. Олай болса, Мағжан Жұмабаев атамыздың бір өлеңін оқып берсең бізге. Түркістан. Түркістан екі дүние есігі ғой. Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістанда жерде туған. Түріктің тәңір берген несібі ғой. Ертеде Түркістанда тұран дескен. Тұранның ер түлігін туып өскен. Тұранның тағдыры бар толқымалы. Басынан көп тамаша күндер кешкен. Керемет. Кезінде Мағжан атамыз арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенем деген үкілі арманы бүгін орындалған секілді. Әсел, ұяшық сұрақтарын жауап беруге дайымыз ба? Дайымыз. Бастайық онда. Керемет бұл дыбыс, мен сүйікті дыбыстарының бірі, себебі тосынсы ұяшығын білдіреді. Шартын түсіндіріп өтейін. Қазір саған бес сұрақ оқиым, соны кемінде үшеуіне дұрыс жауап берсең, қосымша екі ұпайды сыйға тартамыз. Сиялуға дайынсың ба? Yeah. Әне, сол сөздері қандай есімдіктер? Қаратпа, әне, сол. Қаратпа емес, қарсыластар. Әне, сол. Әлима. Сілтеу. Сілтеу есімдіктері, дұрыс. Дұрыс, бес бұрыш, қалай аталады? Ақшта бұндай әскери нысанда бар. Жалпы осылай аталады әскери нысандарды. Уақыт өтті. Бес бұрыш. Бес бұрыш емес. Қарсыластар,
Кохар. Жылдыз. Жылдызда емес. Пентагон. Халық ең көп қоныстанған құрлық. Еуразия. Еуразия, дұрыс айтасың. Спорт киімдерін шығаратын Адидас компаниясы қай елде? Германия. Германияда, тамаша жауап. Қала ішіндегі мемлекет. Жалғыз мемлекет әлемдегі, кәне? Қазақстан. Дұрыс емес, қарсыластар. Кім білет? Гаухар. Ватикан. Ватикан, дұрыс айтасың. Әтел, өкінші көрі тосын сөйдің ұяшығының сыйлығын алмаймыз. Себебі, 5 сұрақтың не бәрі екеуіне дұрыс жауап беріп, 2 ұпай алдың. Бірақ нәтиже жаман емес. Сондай-ақ Алимада 1 ұпайы еншіледі. Гаухар 1 қателесті, 1 дұрыс жауап берді. Сөйтіп 1 ұпайына айырылып, 1 ұпайды өзіне қосты. Біз жалғастырамыз. Алғырнияз, болашақта кім болғың келеді? Я, мен болашақта экономик болғым келеді. Экономист болғың келеді? Ага, экономист болғың келеді не себептен? Себебі, менің отбасымдағы көп адамдар экономист жұмысында істейді, сол себепті мен де сол жұмысы таңдағым келеді. Жалпы, ақылды адам бай бола ма, әлде бай адам ақылды ма? Ақылды адам бай болады. Ау, яғни, белгілі бір жетістікке жету үшін қандай қасиеттер болу керек? Ақыл, сенімділік және белсенділік. Иә. Тамаша. Осы мектебі беретте Алғырниязға біз сұрағымызды қойып бастайық. Барша, бүкіл деген сөздер қандай есімдіктер? Уақытымыз шықты, Алғырнияз. Айта ғой. Жауап бар ма? Жоқ. Қарсыластар, барша бүкіл сөздері. Темірлан. Жинақтау. Жинақтау емес. Дұрыс жауабымыз жалпылау есімдіктері болатын. Жазықтық нүктелерінің қозғалмайтын нүктеге қатысты симметриясы. Осьтік симметрия. Қарсыластар, дұрыс жауабымыз центрлік симметрия деп аталады. Улан-Батор, қай елдің астанасы? Улан-Батор. Улан-Батор, қай елдің астанасы? Әлемдегі ең суық астаналардың бірі. Алғырнияз? Уақыт өтті? Жауап жоқ. Жауап бар ма? Жоқ. Қарсыластар? Гаухар? Монголия. Монголия. Каучук, қай ағаштан алынады? Білесің бе, Алғырнияз? Каучук, қай ағаштан алынады? Жауап? Жауап жоқ. Қарсыластар? Қарсыластарда да жауап жоқ. Дұрыс жауап гивея. Гивея. Алғырнияздағы... Әзірге алғырлық таныта алмай жатыр. Алғашқы телескопты олап тапқан ғалымды білесің бе? Алғырнияз. Эйлорвен. Қалай? Эйлорвен. Дұрыс емес, қарсыластар. Темірлан? Галилео Галилей. Галилео Галилей. Дұрыс айтасың. Алғырнияз, 5 сұрақ қойылды. 5 сұрақтың біреуіне де жауап бере алмадың. Бірақ еш өкінбе, барлық алда әлі Нұрсұлтан бар деген сияқты мүмкін саған өздерінің сұрақтарын сыйға тартар. Гаухар, саған 1 ұпай қосылды. Құттықтаймыз. Темірлан, біздердің 1 ұпай кеміді де қайтадан қосылды. Керемет ойын тартысып өтіп жатыр. Міне, Нұрсұлтандай есімді ұлымыз алтынды қорытындылап тұр екен. Нұрсұлтан, бүгінгі ойын қалай өтіп жатыр, айтшы? Тамаша. Жазғы демалыс қызықты өтіп жатыр ма? Иә. Көшбасшы болу үшін қандай қасиеттер болу керек адамда? Білімді, сенімділік, шыдамдылық. Қандай пәндерді сүйіп оқисың? Математика, қазақ тілі. Математика мен қазақ тілі. Өте жақсы, сөзге жоқ екен. Математика, өз математик балалардың бойына біткен қасиет десем де болады. Сонымен дайынбыз ба сұраққа жауап беруге? Иә. Yeah. Онда көп созбай 6-шы ұшқын сұрағын оқуды бастайын. Әлдене, әлдегім сөздері қандай есімдіктер? Кәнені Сұлтан? Әлдене, әлдегім. Әлдене, әлдегім. Әлдегімде жауап беріп қойдырмайсың.
Уақыт өтті? Жинақтық. Дұрыс емес, қарсыластар. Алима. Белгісіздік. Белгісіздік есімдіктері, дұрыс айтасың. Шеңбердің центр арқылы өтетін хорда. Кәне? Геометрия. Геометрия. Геометрия емес, қарсыластар. Темірлан. Диаметр. Дәл таптың. Диаметр болатын. Геометрия деп екартты. Қосып айтқаннан қателікке ұшырадың. Келесі. Шахматтағы ең әлсіз фигура. Жауап жоқ. Жауап жоқ. Қарсыластар. Алғыр Нияз. Пешка. Дұрыс. Қазақстанның ең ірі көмір алабы қай қалада? Ең ірі көмір алабы. Екібастұз. Екібастұз емес, қарсыластар. Ең ірісі Темірлан. Қарағанды. Қарағанды. Жарайсың. Жерге ең жақын жұлдыз. Күн. Бәрекелді. Әйтеуір жауап бердің ау. Мені Нұрсұлтан 6-шы яшқын сұрақтарын оқыдым. Дегенмен бұл сұрақтың қызығын сенің достарың, қарсылас ойыншылар көрген секілді. 5 сұрақтың ішінен тек біреуіне дұрыс жауап бердің. 1 ұпай алдың. Сондай-ақ Темірланда 2 ұпай еншіледі. Алимада 1 ұпай алды. Алғыр Ниязда да 1 ұпай еншіледі. Нәтиже осындай. Міне ойыншыларымызға сұрақтың бары оқылды. Енді жорға айналымының нәтижесіне көз жүгіртеміз. Алима Құлмұхамбетовада 11 ұпай. Темірлан Сұлушашевта 10 ұпай. Гаухар Қарыбаевада 9 ұпай. Әсел Абдуәлиевада 9 ұпай. Алғыр Нияз Боржаевта 5 ұпай. Нұрсұлтан Төлегеновте 4 ұпай. Бұл ойдың байгесі, кім ойға жүрік сол алда, десек те, бабында болғанымен де азғана бақ жетіспеген. Әсел, Алғыр Нияз және Нұрсұлтан. Келгендерің үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы білім бәсекелерінде биіктен көріп, өз биіктеріңді бағындыра беріңдер. Сол арадағы сайыскерлердің сезімі қандай болды екен? Сөз кезегі Дәулет Төлеутайұлында. Құрметті көрермендер, екі айналымды артқа тастап, серікті сәтіне де келіп жеттік. Үшінші айналымға өткен Алима, Гаухар, Темірлан. Сендерді құттықтаймын. Бірінші сауалымды Алимаға қоятын болсам. Алима, бүгінгі ойын қалай өтіп жатыр? Өте қызықты өтіп жатыр. Маған ұнады. Несімен ұнады бұл ойын? Бұл ойын өте қызықты өтіп жатыр. Және сұрақтары да жеңіл болды. Осы мен... Бірақ алда үшінші айналым бар. Иә. Үшінші айналымға жалпы дайындалдық па? Иә, дайындалдым. Жақсы, онда Алима, сәттілік серігің болсын. Келесі біздің Гаухар. Жалпы бүгінгі ойынға қандай баға берер едің? Бұл ойын өте тартысты, қызықты өтіп жатыр. Яғни қарсыластарыма өте ризашылығымды білдіремін. Себебі ойынды тартысты өткізіп жатқан осы ойыншылар болып тұр. Ал өзің дайындалған сұрақтар келіп жатыр ма? Негізі келіп жатыр. Көбінесе қай салаға дайындалып едің? Көбінесе мен математика жағына дайындалдым. Жақсы. Келесі біздің ойыншымыз Темірлан. Темірлан, мен ойынды көріп отырым, ай, ат деген ай деп, анан басып жатырсын жүргізушілерін қарсыластар дегеннен кейін ғана басу керек болатын, сол кездегі сезімді айтып берші, ұпайдан айырылып жатырсын, ұпай қосып жатырсын, соны бөлші көрімдемі? Ойын өте тартысты өтіп жатыр, мен біресе ұпайдан айырылам, біресе өзіме қосып алам, осы Нұрсұлтанның арқасында мен осы келесі айналым өттірім. Сонда Нұрсұлтанға рахмет айтан дейсін ғой, Нұрсұлтанның арқасында келесі айналымға өтіп отырсын. Жалпы үшінші айналымда не күтеміз? Кімді басты қарсыласын айсың? Басты қарсыласты Алиманың салайын. Алима, көрдің ғой, сені басты қарсыласын айда. Құрметті көрермендер, экраннан алыстамаңыздар. Мейрамбек, қалай ойлайсың? Жарыстың қызығы мен қиындығы неде? Енді менің ойымша жарыс бұл мүмкіндіктің мөлшері анықталады. Қызығы қатысу, қиындығы өзіңді дәлелдеу шығар. Жарыс жеңіс пен жеңілістен тұратын белгілі. Қатысқанның бәрі жеңімпаз атанатын бір жарыс ұйымдастырсан ғой, шіркін. Алысқа қол созбай, тек жеңістен тұратын жарысты жақыннан ізде. Мәселен, біздің ойын осындай. Жеңілістен жеңіс іздегендер нағыз көшбасшылар. Ал сен, мынанайшы, 21-ші ғасыр көшбасшысың, неге теңер едің? Білім бәйгесі Гималайдың шыңы Эверест секілді. Барлығы қызығады, бірақ санаулы адам ғана шыңын бағындырады. Міне, солай. Дұрыс айтасың. Олай болса, бүгінгі ойының шыңын кім бағындырар екен? Соңғы кезеңінің соңғы айналымына көшейік.
Құрметті ойыншылар, соңғы кезең шарты бойынша, осыған дейін жинаған ұпайларыңыздың барлығы жойылады. Қазір сіздерге 4 тақырып бойынша 10, 20, 30, 40 және 50 ұпайдан тұратын 20 сұрақ ұсынылады. Сонымен қатар, бейне сұрақ және арнайы сұрақ беріледі. Арнайы сұрақта бүлдіршіндер ойыншыларымызға жұмбақ жасыратын болады. Басы жауап берілмеген немесе жауабы болмаған жағдайда ойыншылардың ұпайы өзгеріссіз сақталатын болады. Бұл айналымның негізгі ерекшелігі ретінде көмбе және тосын сый ұяшығы жасырылған. Көмбе ұяшығы түскен ойыншы берілген сұраққа сәйкес сандықта жасырылған затты табуы тиіс. Ал тосын сый ұяшығы түскен сайыскер берілген сұрақтың ұпайын өз өнерін көрсету арқылы иемдене алады. Әр сұраққа ойлануға 8 секунд қана беріледі. Ал уақыт аяқталған кезде жауап берілмеген немесе жауап дұрыс болмаған жағдайда жүргізушінің қарсыластар деген сөзінен кейін түймені бірінші басқан сайыскер жауап бере алады. Ойын шарты түсінікті болса, соңғы айналымға көшеміз. Дода! Дода тақырыптарымен таныс болайық. Аңшы бала. Функция. Корея. Бақыт құсы. Таңдау әлимаға түсіп тұр. Қайда қырып? Бақыт құсы 30. Алима, бұл бізде көмбе ұяшығы. Сұрақты оқымас бұрын ортаға көмбені алдыртайық. Сұрақ мынадай. Хасен қазанғаптың көзін құрту үшін бір жерге жұмсайды. Бармасаң, не табалмасаң басыңды алам, деп қоқаңдап, ханның науқастығын сылтау етеді. Ханның ауруына шипа болатын нәрсе сандығымызда жасырылған. Ол не? Сүлейменнің ақтағысы. Сүлейменнің ақтағысы деп ойлайсың ба? Иә. Yeah. Көрейік қазір. Шынмен кімнің дәрісі, нең дәрісі екен? Қазір. Бәрекелді, Сүлейменнің ақ дәрісі екеніне. Тамаша. Жарайсың, Алима. Рахмет, Дәулет. Темірлан. Бақыт құсы 40. Бақыт құсы 40. Қазанға қандай түс көрген еді? Ай мен күнді, содан кейін екі қошқар бір-бірімен соғысып жатқан, мүйіздермен соғысып жатқанды көреді. Содан кейін Келтен хан қошқарлардың бас жарылса мені сабайт шығар дейді. Содан кейін оянып кетеді. Айқайласа оянып кетеді. Өте дұрыс, 40 ұпай Темірланда. Студиядағы ойыншылардың бақыт құсы болғандай бұл ұяшық. Гаухар. Аңшы бала 20. Аңшы бала 20. Бұл бізде бейне сұрағы екен. Тақырыпқа қатысты сұрақты білу үшін назарымызды экранға аударайық. Фильмде қамбар мен самал қасқырға қарсы шығады. Бұл бұрын соңды мылтық ұстап көрмеген қамбар үшін үлкен сын болды. Алайда 12 жасар бала бұл шайқаста жеңіп шығады. Қамбар не себепті қасқырға мылтық кезенген еді? Қамбар оны қасқырды өлтіріп тастайын деп жатқан кезінде, самал оны өлтірмеші деп өтіне бастайды. Қарсыластар? Темірлан? Самалдың ағылағы болады. Сол көк шолақ деген ауылды үркітіп жүрген бір қасқыр болады. Сол соның ағылағын жекпетеді. Содан кейін... Өттеді. Керемет, керемет, тауып айттың. Қарайсың, Темірлан. Алима? Аңшы бала 30. Алима, бұл бізде тағы бейне сұрақ екен, экранға назар аударайық. Фильмде қалада өскен бала ауылдың күнделікті тұрмысымен танысып, жаңа достар табады. Әсіресе самалдың отбасының тұрмысы қамбарды ерекше толғандырады. Себебін түсіндіріңіз. Себебі самалдың өзі бағып қойғанды бағып және түйеге отыруды білгендігінен. Қарсыластар. Самалдың Гаухар, Темірлан. Отбасының тұрмысына қамбар ерекше толғандырады. Темірлан. Қалада жүргенде өмір кәдімгідей болады. Ал ауылда қаншама қиындықтар болады. Содан кейін ол жерде шай ішкені, тамақ жегені бүкілі басқаша болады. Қалада басқаша. Сонда самалдың отбасының тұрмысы қандай сонда? Тұрмысы олар мысалы. Қандай деңгейде? Біз ас үйде ішсек тамақты, кәдімгідей өз бөлмемізде. Олар далада ішеді, жаңағы мал бағу деген сияқты. Өкінішке орай ойыншыларды ұстап алмадыңыздар. Жауабы
Самалдың отбасының жағдайы өте қарапайым, төмен еді. Олар екі-үш бас ешкіге қарап отырғандықтан осы мәселе қамбарды қатты толғандырған болатын. Сөйтіп өмірге деген көзқарасын өзгертеді. Осындай жауабы. Келесі. Темірлан. Бақыт құсы елу. Көз ілініп кеткен хан жан жағына қарап, сақылдап күліп жібереді. Қазанғап не себепті күлген еді? Ол өзінің түсіндегінде ай мен күн, содан кейін екі қошқарды көреді түсінде. Содан кейін көзін алшып қалса, басында содан кейін аяғында екі жары отырады. Содан кейін жаңағы екі баласы ередік, содан кейін бередік деген баласы бар. Солардың екі баланында екі алтын сақасы болады. Солар асық ойнап жатқанда сақалары сарт-сарт етіп тиіп жатады. Сол кезде ол тұра салып күледі. Содан кейін ана Гүлмахира мен Гүлайым себебін сұрайды. Тамаша, өте толық жауап деп сөйледі. Бәрекелді. Елу ұпай Темірланға. Бұйырды. Жоғар. Функция 20. Игіріктен КХ қосылған Б түріндегі функция қалай аталады? Сызықтық функция. Дұрыс айтасың, немесе тура пропорционалдық. Дұрыс. Дода айналым отасындағы мониторинг сараптамаға назар аудара кетейік. Әзірге Темірлан Сушашевта 110 ұпай. Әлима Құлмұхамбетовада 30 ұпай. Гауһар Қарбаевада 20 ұпай. Әнеке жиналамыз, жинақталамыз. Әлима? Аңшы бала 50. 2012 жылы Аңшы бала фильмі екі халықаралық кинофестивальде бас жүлдеге ие болды. Ол қандай байқаулар еді? Фильм қандай жүлделерге ие болды? Қиындау, е? Көтері сұрақ. Әрине, елу ұпайдың сұрағы осында болу заңды. Қарсыластар, Темірлан. 30-шы тамызда ол Голливудтағы үздік шетел драмасы номинациясында бас жүлдені жеңіп алады. Болды ма? Тағы да бар ма? Екеуін айтып тұрмыз ғой біз. Екі халықаралық кинофестивальді. 21-ші кинофестивальдің халықаралық байқауында ең үздік фильм атанды. Голливудта өткен International Family Film фестивалінде үздік шетелдік драма номинациясында бас жүлдеге ие болған еді. Біреуін айттың, екіншісін айта алмай қалдың. Өкінішке орай, бірақ ештеңе етпес, барлығы алды. Көңіл күйіміз түсірмейміз. Көрермендер, қанекей, ойыншыларымызды бір қошемет деп қолдап отырайық. Темірлан, кезек өзіңде. Қандай тақырыбын айтсаң? Корея 30. Корея 30. 1937 жылы еліміздің қай қаласында Корей мемлекеттік драма театры ашылды? Осы біздің елімізде, е? Е, біздің елімізде. Алматы. Алматы емес, қарсыластар. Әлемі Гауһар қай қала болуы мүмкін, қанекей? Жоқ. Бізде бірінші Гауһар. Астана. Астана емес. Әлемі, алып қосарың бар ма? Жоқ. Қызылорда қаласында. Жауап осындай. Қой өзімізде қалды. Гауһар. Аңшы бала 40. Аңшы бала 40. Фильмнің режиссері Ерлан Нұрмұхамедов пен Бекарыс Елубаев. Басты рөлдерді Қамбар мен Самалды ойнаған жас актерлерді атаңыз. Қамбарды ойнаған Санұржан. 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 Жауап жоқ. Қарсыластар? Жауап бар ма? Темірлан, Алимада жауап жоқ сияқты. Дұрыс жауабы Санұржан Сүлейменов пен Жанель Аликова. Алима? Функция 30. Функция 30. Пропорционалдық функциялық тәуелділіктің қарапайым түрі. X және Y айнымалы шамаларының бірі екіншісінің кері мәніне пропорционал болатын тәуелділік қалай аталады? Кәне, Алима, логикасы қос, уақыт өтті. Жауап бар ма? Жоқ. Қарсыластар, Темірлан? Функционалдық. Дұрыс емес. Кері пропорционалдық функция. Дұрыс айтасың. Келесі, Темірлан. Бақыт құсы 20. Бақыт құсы 20. Не себепті бүкіл ел ақ түйе сойып, той жасап, қазанғапты хан көтереді? Бақыт құсы деген құс үш күндік жерден шырады. Содан кейін Қасен Гүлайымға да елге де қысым жасайды. Содан кейін Гүлайым қиындап кетті деп хат жазып береді.
таусоғар әкесіне хат жазып жібереді. Таусоғар көп әскермен келіп, жаңағы қасенге келеді. Төртінші рет біраз жерлік жерден ұшырғанда бақыт құсы тура сол күркеге тағы да келіп қонады. Содан кейін хан бүкіл ел дүркіретіп той жасайды. Яғни құс кімнің үйінің төбесіне қонса, сол хан болады. Дұрыс айтады. Генерал жауап. Не деген ұзақ жауап. Гауһар. Функция 40. Функция 40. Функция сөзін ғылыми айналымға енгізген неміс математигі. Функцияны қай неміс математигі енгізген екен? Гауһар. Уақыт өтті. Жауап жоқ. Қарсыластар. Темірлан. Эйлер. Эйлер емес, өкініштақ. Жауап жоқ. Бір жауабы Готфрид Лейбниц. Темірлан Слушасовта 130 ұпай. Гауһар Қарабаевада 50 ұпай. Алима Құлмұхамбетовада 30 ұпай. Ойынымызды жалғастырамыз. Сайысымыз жалғасын табуда. Ал кеттік. Алима. Корея 40. 1945 жылы Корея 38-ші параллель бойымен шартты түрде оңтүстік және солтүстік болып екіге бөлінді. Кейін өз тәуелсіздіктерін алды. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғанға дейін Корея қай елдің отары болды? КСГО. Жоқ, болды. Корея қай елдің отары болды? Гауһар. Темірлан, Гауһар. Гауһар. КСРО. КСРО емес. Темірлан. Территориялық аймақтарына байланысты қан екен. Темірлан. Жоқ, дұрыс жоқ. Жапония. Жапония болады. Функция 50. Функция 50. Функцияның нөлі дегеніміз не? Ол координаталық жазықтық. Дұрыс емес? Қарсыластар. Гауһар. Координаталық түзулердің санақтасы. Алима? Алима, кәне, опай алудың кереметін өкінді бе? Жауап бар ма? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Дұрыс жауабы функцияның, яғни Y-тің нөлге тең болатын X нүктесі. Гауһар? Функция 10. Бұл бізде арнай сұрақ екен. Арнай сұрақты Алматыдағы нөмірі 116-шы балабақшаның тәрбиеленушісі 5 жасар Бауыржан Дуридин қояды. Бұл айта кететін жайт, бұл тақырыпқа мүлдем қатысы жоқ сұрақ. Құрметті парламент ағайлар, сіздерде жасырытын жұмбақ бар. Екі ағайында, екеуде біреде бірін-бірін көрмейді. Екі ағайынды. Жауап көздер. Көзде ойлайсың ба? Дұр жауапты тамашалап көрейік. Жауабы көз. Жауабы көз дейді. Гауһар, құтты болсын оны пай. Сонымен үш айналым аяқталды. Жеңімпазымызды анықтайтын соңғы сараптамаға назар аударамыз. Темірлан Слушашовта 130 ұпай. Гауһар Қарбаевада 60 ұпай. Алима Құлмұхамбетовада 30 ұпай. Қанеке, қошеметімізді көрсетейік. Тамаша. Бүгінгі ой бәйгесінде өзінің ерекше білімділігімен көзге түсіп, тартысты ойын өткізуге септігін тигізген Алима Құлмұхамбетоваға зор алғысымызды білдіреміз. Алдағы білім бәсекелерінде өз биігіңді бағындыру. Шыңнан шыңға, Алима. Рахмет. Гауһар, алла расуларың әлі алда, екінші орының мен құттықтаймыз, саған сәттілік тілейміз, ақ жол. Бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы Темірлан Слушашев. Ойында көрсеткен алғырлығы мен терең білімі үшін Хабар агенттігі білім және ел арнасының арнайы дипломмен марапатталады. Ортаға кел, бәрекелді. Құтты болсын, талабыңа тәнтіміз. Биік шыңдардан көріне бер. Бір сұрақ қояйын. Бүгінгі ойында жеңіске жету қиын болды ма сен үшін? Иә. Әсіресе екінші сайыс. Бүгін қарсылас кім болды саған осы? Гауһар мен Алиманың арасында. Алима. Айтар тілегің бар ма достарыңа? Алдағы жарыстарда жеңімпаз болыңдар, тек қана алға. Бәрекелді, кәне биік көтер, сен де биіктен көрін. Ақылды, білімді ұл-қыздарды таңдау біздің жұмысымыз. Олай болса, әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Апта сайын,
жинг пазда бригантап жирке колдау көрсетейік. Көріскенше, күн жақсы. Қанат Ешан 290 ұпай, Аманжол Сағы 230 ұпай, Яссау Исмахановта 200 ұпай, Аяна Тағаевада 190 ұпай, Арман Жумаханда 160 ұпай, Ернар Тұрсынбаевта 150 ұпай.